Assalamu alaikum. Республикамыз сонусунда 101 батырган эң соңгу хабар кам жаңылыктар менен Жаслар ТВ телеканалында Карагалпакстан онлайн информациялык бағдарламасы студияда бүгүн мен Мухтар Умбетов. Демек тасли бүгүнкү бағдарламамыздан орун алган хабар кам репортаждардын кыскача мазмуну менен таансын. Президент башчылыгында өткөрүлгөн видеоселектор мажилиси хакында. Телекоммуникация линиялары кам имараттардын зыялоодан сактоо лаждары көрүлмөктө. Moynak rayonunda 25-30 kilogram askabaklar jetistirilmekte. Yer azamatlar müddetli askeri hizmetke jol aldı. Demek endi mine sor hakkında sizge kıskaça mağlumat berip ötemiz. Prezident Şavkat Mirziyoyevtin başçılığında Jasyl Makan Joybarı şeñberinde bahargı egis mausumun şölkemlestiru ham şığındılardı basqaruvdı jetilistiru boyunca videoselektor majlisi ötkerildi. Bağdarlamamızın dastebine mine sor hakkında söz etemiz. Мамлекетимиз башчысы Валаятам район хакимлеринин курулуш, коммунал ам экологияга жоопкер орунбасарлары, министрлер ам уюлдар системасындагы жоопкер башчылардын бул багыттагы жумушун көрүп чыгылганын, алардан 28-ине интизамий жаза көрүлгөнүн атап өттү. Сонун ичинде Каспий, Каршы, Туракорган районунун хаким орунбасарлары жумуштан босатылды. Бул районлор хакимлеринин алды Валаят хакимдин орунбасарлары ам башка да башчыларга эскертүү берилди. Барлык экология башкармаларынын басылыкларына сынак мүддөтү тайынланды. Мажлисте көпчүлүк Валаятам районунда терегиге оңорлар еле кешеген белгиленбегени, суугару амналге пул ажыратылмагалыгы сынга алынды. Маселен, багышын Карагалпакстанда 47 гектар, Наманганда 25 гектар, Кашкадарияда 26 гектар ажыратылып, бул багдардагы жумуштар басылып жиберилген. Сургандария ам Ташкент вилаятлары еле кешеген карар кабыл этпеген. Асиресе Такыятас, Мырзашөл, Зафарабад, Шарап Рашидов, Сырдарья, Агалтын, Хабас, Сардоба, Gülistan, Xanabad, Termiz, Yangiyo'l qalaları ham Tashkent qalasının 12 rayonunda nalik öğrecesi 30%-ke de orınlanmağın. Avtomobil ham temir yol boyları, Darya ham kanal jağalarında, mahallede, köşede, köp qavatlı massivlerde terek ham gülegü, tazalıqtı tamilyo jumıslarının tömen derecede ekeni körsetip ötildi. Qoruluş ülkemleri cement, gerbiş, neftigaz ham kimya, boyau, teri önümlerin islep şağaruşlar, ısılık karxanaları, janarmay kuyu şağapşaları öz hareketi menen qorşağın ortalıkka körsetip atırgan tasirine jarasa, terek egu boyunca baslama körsetpey atırgan atap ötildi. Uluma terek egudu galaba enjaydıru, uluma milli hareketke aylandıruda ügüt nasihat, ham tüsündürü jumıslara jeterli derecede alıp barılmay atırgan körsetip ötildi. Video selektor majlisinde Tashkent vilayatında terigegu boyunca baslangan joybarga bola Nurafshan, Bekabat qalası, Orta Shirshiq, Tashkent ham Ahangaran rayonlar aymagynan 34 gektar jer 30 yıl müddetke abdan asıroo basqarmasına berletuğunluğa tilge alındı. Her bir gektar üşün jergilikli büdjetten 100 milyon suma jaratılıp, tamşılatıp suğaruu sistemasi engizildi. Bul baslama makullanıp, her bir vilayat keminde 20 gektardan jer ajıratıp, osu tajribeni baslau tapsırıldı. Vilayat orayları Tashkent ham Nukus qalalarındagı keminde 2 oraylık köşege jergilikli климатка бийим гүлнәрлерин егип, оларды тематикалык көчөгө айландыруу ахметли экен атап өтүлдү. Экология министрлигине менин багым жойбарын иске кошуу тапшырылды. Оган бюджетте назарда тутулган 50 миллиард сом ажыратылды. Орунларда 444 жасыл бак, ам 460 шамиетлик парктерди шүлгүмлөшүргө көрсөтпө берилди. Шыгынды полигонлары атрапында терек, тот, күжүм, клеон егип жасыл белбеу жаратуу, барлык ысылык электростанциялары, сондай-ак суу коймаканалары атрапында да налиги өлөжлары белгилеп алынды. Социалдык объектлерге налиги де бипул жеткерип берүү боюнча өткөн жылы басталган амелият ошо жылда давам эттирилди. Оларга 4 миллион түптөн астам нал бипул таргатылатыгы белгиленди. Бағдарламамызды давам этемиз. Бүгүн турмушумузду интернет ham байланыш кызматтарсыз көз алдымызга келтирүүбүз кыйын. Албетте, бул кызметтин бир мүддөткө эсилмей калуу болсо, жумуш искерлигине таасир этүү де табий жагдай. Тараухан эгелери мени ушундай хадиселердин жүз бермеуи, байланыш кабелдерин дурус пайдалануу боюнча ураларда болуп, фукараларга түшүнүк жумуштарын алып бармакта. Нөбеттеги кабарыбыз мени ушул орундан даярланган. 1998 жылы 15 майда Өзбекстан Республикасы Министрлер Кабинетинин телекоммуникация линиялары ham имараттарын коргоо кагыдасы хакындагы карарында байланыш объектлери жайласкан аймактарда курулуш жумуштарын амелге ашыруу тартиби белгиленген. Бул кагыда талаптарын орундоо ham оган амел этүү бардык юридикалык ham физикалык шахстарга мажбурий эсептенади. Өскөмнадзорат инспекциясы Карагалпакстан Республикасы аймактык бөлүмү канегелери пайтактымыздагы бир катар ураларда болуп, тараудагы соңгу жаңылыктарды, өзгерістерді ham пайтактымызда болуп атырган тарауга тиесілі замсыз жағдайларды мысалар менен түсіндіріп өтті. Соның менен бірге һәр бір низамсыз харекетлер үшін жауапкершілік бар екенін айрықша тілге алды. Айтып өтуіміз керек, барлық юридикалық һәм физикалық шахслар телекоммуникация линиялары һәм имараттарының қауіпсіздігін тәмінлеуі лазым. Сондай-ақ байланыс коммуникацияларының үзілуіне һәм оларға зиян жеткерілуіне алып келуі мүмкін болған қарқандай харекетлерді әмілге асырудан алдын бұл аймақтарда байланыс линияларының өткен яки өтпегенлігін анықтау мақсаты
мақсатке муапық болады. Бұнда болса, байланыс коммуникация қарқаналары хам шөлкемлерін хабардар ету, жазба түрдегі разылығын алу хам олардың қатынасында жұмыстарды әмелге асыруы зәрур. Телекоммуникация линиялары хам маратларын қорғау қағидалары талапларын бұзғанлық үшін Өзбекстан Республикасы хакімшілік жауапкершілігі хақында кодексінің 154-ші статьясына тикарланып, хакімшілік жауапкершілігі белгіленген. Мойнақ районында жетістірілген 25-30 кг болған асқабақлар социалдық тармақларда көпшіліктің назарына түсіп, қызығушылық оятпақта. Нәубеттегі сюжетімізде Айнос асқабақлары жетістіріп келатырған Мойнақ районындағы іспілемелер шаңырақ хақында сөз етеміз. Видео көріністерде сіз көріп тұрған көпшілікті хайран қалдырған қабақлар негізінде Мойнақ районындағы Хакімата ауылында жасаушы Таңбаевлар шаңырағында жетістірілмекте. Қожалық басшысы Аманбай Таңбаев үй алдындағы ешбір жерді бос қалдырмайды. Үй алды қитақ жері жүдә үлкен болмаса да, шаңырақтың һәрбір ағзасы бос отырмастан диқаншылықпен шұғылданады. Қыс маусымында болса, бұл жұмыстар ыссыханада давам етеді. Шаңырақтың өткен жылы жерден алған өнімдері де баршылық. Сонан 25-30 кг салмақтағы асқабақлар олардың ең үлкен жетіскенлігі. Мынау не биылғымыздың пайдасы мынау. Былтыр алған затларым бұл. Сылап. 2023-те. Биылғымыздың арқасында болған затлар әмесе диқаншылығымның. 25 кг, 20 кг дейін берді асқабақларым. Мазалы әмес. Осы уақытқа дейін мұндай нәтижені көрген жоқ едім. Соның арқасында көрдік нәтижені. Елі де сол қызығып, елі де егеміз, Құдай қаласа, бұдан үлкен қыламыз. Ары қарап жалғастырамыз. Ауыл қожалығындағы сілінетұғын барлық тараулар бұл қожалықты шетлеп өтпеген. Себебі олар диқаншылықтан басқа шаруашылық, құсшылық, балхарешілік, қояншылық пенен де шұғылланады. Бүгінгі күнде олардың 30-ға жақын қояны, 200 түп терегі бар. Құлласы қожалыққа керек өнімлердің барлығы табылады. Бір гектар жерден үнемлі пайдаланып, мол өнім алып отырған Аманбай Таңбаевтың баласы Ерназар Жаңабаев биогумус жетістіруменен де шұғылланып келмекте. Қазіргі күнде ол 15 тонна биогумусты сатуға даярламақта. Жұмысты биогумустен басладым. Ең бірінші биогумусты алып, оны да 5 квадрат алып, квадратқа есептеп, 5 квадраттан 150 квадратқа дейін апардым бір жылда. Қазір Құдайға шүкір, биогумусым бар, құртым бар. Одан басқа енді мына теплицаны парникті басталып атқан егіп. Құдай қаласа онан енді жолға қоямыз. Оған бұның ішіне Бұхарадан Құлтынайдың әліне келдім. Бір ящик әкелдім. Онан ектім, помидор ектім, қияр ектім, чеснок ектім. Енді бұнан көреміз Құдай қаласа. Диқаншылықты бақ қылдық. Оза, бадам, олардан әкеп егіп көріп жатырмыз. Адам істесе әммесінде болады пайда. Негізі мына жігіт кісіге жеті өнер аз дейді ғой. Негізі әммесін істеу керек қолдан келгенше. Деніміз сау, Құдайға шүкір, төрт мүшеміз бар. Сюжетіміз қаһарманы Аманбай Таңбаевтың өмірлік жолдасы Кенжегүл Мәмбетпанаева да бұл жұмысларда қожалық басшысының ең жақын жәрдемшісі һәм мәслихатшысы. Қарақалпақстан Республикасы қорғаныс істері басқармасының жиын пунктінде отан алдындағы мұқаддес міндетін орындауға атланған жігіттерді міндетті әскери қызметке шығарып салуға бағышталған салтанатты ілаж болып өтті. Бағдарламамыз Айнұр хабарменен дауам етеді. Жасуға Архабат әскери округ әскерлері командирі генерал-майор Фархатжан Шерматов, Қарғалпақстан Республикасы Министерлер Кеңесі администрациясы, мемлекетлік һәм жәмиетлік шүлкемлердің уәкілдері, нұранилар һәм шақырылушылардың жақынлары қатынасты. Тәсілеп сөзге шыққанлар отанды қорғау сияқлы мұқаддес міндетті орынлауға тайын тұрған жасларға шыдамлылық һәм күш қайрат тіледі. Ана отанын қорғау, оның шекараларын көз қарашығындай асырап абайлау сияқлы жауапкершілік тек қана күшлі, сабырлы һәм шыдамлы жасларға несіп етеді. Әскери қызметке баратырған ер азаматлар бір жыл дауамында ұлыма әскери таярлық шынығуларында рухи һәм физикалық жақтан шынығып, бір сөзбенен айтқанда армияда хақиқи тұрмыс мектебін үйренеді. Мүддетлі қарби қызметті өз бұрышымды атқаруға кет баратырман, бұдан жүзе қуаншылыман. Не қасымда анам бар, біз қасымыздағы достарымызбен бірге отанымызды қорғауға кет баратырмыз. Мен кішкентай уақытымнан бастап осы армияға қызыққаным үшін бір жылдық мүддетлі қарби қызметті таңлап осы жолда кетіп баратырмын. Еркектік уазифамды атқарып, осы қиыншылықларды жеңіп, отаныма қызмет етуге уәде беремін. Шығарып салу мәресімінде Нөкіс гарнизоны әскери оркестрі һәм мәдениет тарауы уәкілдері тәрбиесіне атқарылған нама һәм қосықлар отанды қорғауға атланған жігітлерде садықлық сезімдерін оятты. Барлық сынақлардан өтіп, физикалық жақтан саламат екенлігі тастиқланған жігітлер Өзбекстан Республикасы Қорғану министрлігі әскерлігіне жол алды.
Демек бүгінгі санымыз арқалы сіздерге жеткермекші болған хабар-хам репортажларымыз айны осылардан ібарат еді. Тақат қымыты башын рахмет, қош сау, саламат болың. Бізден ұзақласпаң.